ассалаумағалейкум құрметті ә, менің инста youtube тыңдармандарым қалайсыздар телеграм, каналымдағы тыңдармандарым амансыздар қайырлы таң бәріңізге таң бүгін мінекей үшінші оразаның ә, күні өтіп жатыр Ө, ұстаған оразаларыңыз иншалла қабыл болсын енді сәресінде отырған кісілеры ә, жақсылап жақсы пайдалы тағам жеп алыңыздар кім ауызын бекітті ә, ниеттеріңіз қабыл болсын бүгін біз кезекті сабағымыздың кезекті тақырыбын жалғастырамыз ә, 30 күн 30 өмірдің заңын үйренеміз иншалла Ө, бүгінгі нөмір үшінші өмір заңы бұл ө, қоршаған орта бұл ішкі болмыстың проекциясы кез адамның қоршаған ортасы бұл сол адамның ішкі болмысының сыртқы проекциясы болып табылады қазір мына жерге жазып қояйын дауыс қалай шығып жатыр бағалап жіберіңіздер дауыс қалай аалейкум ассалам дауыс жақсы ә, осы заңдылықты естіген шығарсыздар иә жалпы пайғамбарымыздың хадисі бар Үм, әрбір мұсылман басқа мұсылманның айнасы немесе мұсылман мұсылманның айнасы деген хадис естіген шығарсыздар қалай түсінесіздер осы нәрсені құшаған орта ішкі болмыстың проекциясы ішкі болмыстың жазып алыңыздар ішкі болмыстың, Қық болмыстың... Қық болмыстың... жаздым қоршаған орта ішкі болмысын проекциясы о мені жақсы болып жазғаныңыз әйтпесе менің жазғаным шықпай жатыр рахмет алла разы болсын ә, олай болса қысқаша мені сабағымызды бастайық пайғамбарымыздың жаңа хадисі бар мұсылман мұсылманның айнасы яғни мысалы егер сіз басқа адамның бойынан бір нәрсені көретін болсаңыз біліңіз ол нәрсе сізде де бар егер кесілген қасыңызда жүрген адамнан минусты көрсеңіз ол минус сізде де бар сізде болғаннан кейін ғана сіз сол минусты байқап жатсыз екіншіден қасыңызда жүрген адамнан бір плюсты көрсеңіз мысалы менің бойымнан немесе басқа адамның бойынан плюс көрсеңіз біліңіз сол плюс сіздің бойыңызда да бар деген сөз түсіндіңіз ба яғни ә, жағы анау адам бұл менің ішкі жан дүниемнің айнасы менің ішкі жан дүниемнің проекциясы сондықтан да біреуді сынауымыз шындығында біз өзімізді сынауымыз біреуді мақтауымыз шындығында біз өзімізді мақтауымыз біреуге наразылық білдіріп ренжігеніміз шындығында біз өзімізге наразылық білдіріп ренжігеніміз біреуге ашуланғанымыз шындығында біз өзімізге ашуланғанымыз түсіндіңіз ба енді не үшін адамдар осыны біле тұра бірақ бұл ақиқатты қабылдай алмайды ең бірінші себебі біздің дүние ә, дүниетанымымыз шектеулі адамдардың дүниет танымы шектеулі менікі сіздікі ал шынайы ақиқат бұл шексіз нәрсе біз көп нәрсені білмейміз негізінде ыыы ә, ол көп нәрсе бізге керегі де жоқ мысалы алла тағала қанша періште жаратқан нақты санын бізге білу қажет па мысалы немесе ол дүниеде не болады сол сізге дәл қазір өміріңізге қажет па жоқ ә, немесе ә, қанша клетка бар сіздің бойыңызда қанша миллиард нақты клетка бар сол керек па сізге жоқ сіздің күнделікті өмір сүруіңізге ол нәрсе қажеті жоқ біздің күнделікті өмір сүруімізге қажетті нәрсе өзі бес ақ нәрсе қажет та шариғат бойынша келетін болсаңыз ол сол бес парыз ғана ә, ары қарай енді сол шектеулі біздің танымыз автомат түрде өзінің бір шындығын құрастырып алады әр адамның өзінше бір шындығы бар есімде жоқ бір кісінің айтқан сөзі бар әр адамның өз шындығы болады және ә, бір ақиқатқа бір ұм, негізгі ә, ақиқат нәрсеге әр адам өзінің шындығын шындығы шындығының ә, шеңберінде шындығын ә, шындығын қарайды және со, сол ә, шеңберде қараған дүниесін осы міне нақты осы шындық деп ойлайды екен қарапайым нәрсе сіз мен басқа адам бір затқа қарайтын болсақ үш жақтан үш түрлі қырын көреміз тура сол секілді сондықтан да біз осы қарапайым занлықты қабылдауымыз қиын біз тек қана өзіміздің шындығымыздың шындығымыздың шеңберімен ғана қарайды екенбіз енді бұл шындық шеңберін қалай құрастырамыз әр адам қалай құрастырады әр адамның өзінің комфортты өмір сүруіне сәйкес болатын әм, проекцияны құрастырады ә, ол проекцияны зердесі құрастырады екен әр адамның өзінің зердесі ә, сол адамға пайдалы зиян келмейтін деңгейде ыыы ә, дүниетаным жайлы қоршаған орта жайлы өзінше бір проекциясы болады және әрбір адам сол дүниетанымын сол проекцияны ақиқат деп санайды ал шын мәнінде ол ақиқат емес болады түсіндіңіз ба сондықтан да сол өзінің әм, жалған ақиқатын ә, әр түрлі іс әрекеттермен қорғауға кіріседі соның ең қарапайым жолы қорқыныш арқылы қорқыныш арқылы сол өзінің Дүние дүниетанымын қорғайды немесе қызғаныш арқылы немесе реніш арқылы ашу арқылы осындай осындай ыы ә, негативті эмоциялармен соны қорғауға кіріседі бірақ ол нәрсе ол өзіне пайдасынан көрі зияны тиюі мүмкін сондықтан да бізге алла тағала басқа адамдар арқылы бізге белгі береді міне сенде мі, қазір мынандай нәрсе болып жатыр осыны түзе жалпы қалай ойлайсыз алла тағала мына әлемді жаратқан кезде оны бір ә, сын мен, сынмен мен, кемшілікпен жаратты ма еш жерде сіз кемшілікті көрмейсіз құдайдың жаратылысында ешқандай кемшілік жоқ онда біз қай, қайдан көреміз кемшіліктерді қалай пайда болады кемшіліктер ол біздің міне сана сезімізде, ә, зердемізде түйсігімізде өзіміз соны құрастырып алады екенбіз сәйкесінше сол нәрсеге сәйкес сол сол өзіміз құрастырған дүниетанымға сәйкес кемшіліктерді көреді екенбіз да ал шындығында ол адамда жоқ кемшілік сіздегі кемшілікті көріп жатсыз. өзіңіздегі кемшілікті ғана көріп жатсыз. міне бұл өмірдің нөмір үшінші заңы сондықтан да егер біреуден бір кемшілікті көрсеңіз ыыы ә, ол нәрсені айтуға асықпаңыз ең бірінші өзіңізден сұрап көріңіз так егер мен ана адамның осындай минусын көріп отқан болсам онда ол минус менде бар ғой түсіндіңіз ба жәймен ақтарып қарасаңыз сізден шығады сол нәрсе оны осы күнге дейін оны бірнеше ұм, этап бойынша бірнеше әдіс тәсілдері бойынша тексеріп көргенбіз бұл заңдылықты Ұ, бұл заңдылық жүз пайыз орындалады және бұл сондай өмірдің заңы ал құрметті менің супер шәкірттерім тыңдармандарым жанкүйерлерім бүгінгі ә, рамазан айының нөмір үшінші ә, ораза күні берекелі болсын мүбәрәк болсын құдай қаласа жақсы ниеттеріңіз тілектеріңіз қабыл болсын ә, келесі сабақта кездескенше сау саламатта болыңыздар бәріңізге екі дүниенің бақытын абыройын байлығын тілеймін ізгі ниетпен әлемнің ұлы ұстазы сіздердің рухани ұстаздарыңыз алмас ақын Тан, күн түн қайырлы болсын us.